гуманитарлық бағытта жұмыс жасаймыз, мұғаліміз, оқытушымыз. Көп неде осы жастармен әңгімелесеміз. Жастар, әрине, жастар өзі, жастың көзқарасы негізінен менің түсінігімде 22 жаста, 22-25 жаста өзінің ұстанымы қалыптасады. Оған дейінгінің бәрі ізденіс. Ізденіс кезеңіндегі балалар түрлі қиындықтарға, түрлі бағыттарға түсіп кетеді. Біз ислам деген кезде, исламның тұтастығы деген кезде, біз ұғымды ұлттың мүддесі тұрғысынан жасауымыз керек. Оны білесіздер, біздің жаңағы Абай, Шәкәрім, Мәшһүр Жүсіп, Қылмани, Ақжан Машани. Біздің әр кезеңдегі қарасаңыздар, 20-шы жылдардың өзі Абай 4-ші жылы қайтыс болды. Шәкәрім 31-ші жылы қайтыс болды. Мәшһүр Жүсіп 31-де қайтты. Қылмани 72-де қайтты, бүкіл қуғынды көріп. Осы дүниелердің бәрін қараған кезде бұлардың жаңағы бізді жаңағы ұстындары. Қазақтың исламды түсінуінің ұстындары. Сондықтан да біз шатаспаған кезде, біз барлық нәрсені, мысалы, қазақта бір нәрсе бар. Мысалы, бұлақтың басынан, бұлақты жаңа таза, суды таза жерінен ішу. Жылқы малы таза жерінен. Біз, егер біздің барып жатқан азаматтарымыз ислам араб елдеріне барған кезде, егер сондай бағытта біз зерттейін, бір нәрсені түсінем деп барса, оған мойындар едік. Дұрыс. Сезінде қарасам, мына азаматтардың көбісі солай барып, оригиналдан оқиық. Комментарийсіз оқып көрейік бірінші деген оқу ұғымдар болған. А егер оған комментарий жасалған біреудің айтқан дүниесін барып сіңіру, ол субъективті дүние ғой. Қазір біздің азаматтардың бәрі сол біреудің жаңағы комментарий, біреудің түсініктес, біреудің тарқатқанынан соны дұрыс деп оқып отыр. Сондықтан да біз мына 20-шы ғасырдың басында біздің зиялыларымыз жәдитшілдік деген кезең болған. Сол кезеңнің алдындағы оқиғалардың кезінде біз бірінші оригиналды оқып көрейікші деген. Бүгінгі тілмен айтқан түпнұсқаны оқып көрейікші, мысалы түпнұсқа Құран ол. Содан кейін анық жаңағы белгілі шадиярлар, одан кейін исламның белгілі мойындалған тұлғалары, солардың еңбектерін оқып көрейік, оған дейінгі қалған дүниелердің барлығы да заманымен, уақытымен өзгерістер, оған байланысты дүниелердің барлығы да бізді қателік көріндіруі мүмкін деген ұғым сол кезде болды. Ал енді біздің мына өзі халқымыздың ұстанымының мықтылығы, біз міне 21-ші ғасырға аман-есен жеттік қой. 21-ші ғасырға аман-есен жеттік, қазақ деген атпен жеттік. Қарасаңыздар, осының барлығы да бізді ары қарай алып жүру керек еді. Біздің жаңағы Құранда жазылғандай, біз әртүрлі ұлттар, ұлыстар болғандығы біздің адамзаттың кемшілігі емес, ама адамзаттың қайта бірлігі. Осыдан біз түсінуіміз керек еді. Ал ол жаңағы ислам мен әлемнің бәрін біріктіреміз, дін үшін күрес деген дүниенің барлығы да бүгінгі заманда абстрактылы, бүгінгі заманда халықты адастыратын, бүгінгі заманда ұлттық мүддені белгілі дәрежеде аяққа таптайтын ұсыныстар болып кетуі мүмкін. Және ол белгілі бір адамдардың, белгілі топтың, белгілі бір партияның, белгілі бір мемлекеттің өзінің саяси есебі, олардың субъективтік пікірі болуы мүмкін.